Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия мүшелері жұмыс сапарымен Ақтөбе облысына келді. Олар су тасқынынан зардап шеккен Ырғыз өңірінің тұрғындарымен кездесті. Сондай-ақ Әйтеке би ауданындағы жағдаймен де жіті танысты. Су тасқыны кезінде Әйтеке би ауданындағы 125 үй бөлінді. Оның 49-ы тұруға жарамсыз деп танылған. Бүгінде үйін су басқан 1700-ден астам адам аудандағы 3 эвакуациялық пункте орналастырылған. Олардың арасында республикалық қорлардың бірінің қолдауымен баспаналы болғандар да бар. 22 үй сатып алам деп тұрған отбасылардың 13-ы қанағаттандырылып, қазіргі таңда баспананың кілтін алып, өздерінің таңдаған үйлеріне орналасты. Енді қалған 9-ы осы жұмаға дейін техникалық паспорттарының дайындалып болғаннан кейін қалған 9-ы қол жеткізеді деп уәде береміз. Және жаңадан салынып атқан 29 үйдің 7-і басталды. Фундаменттері құйылып, бір үйіміз уже бел ортасына шейін көтеріліп тұр, төбесіне шейін көтеріліп тұр. Осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді ауданда 151 осы су тасқынынан зардап шеккен азаматтардың өтініші қабылданды. Оның 117 отбасы жаңағы бір реттік беретін жәрдемақыға 117-сі ие болды толығымен. Келесі кезекте ұлттық комиссия мүшелері Ырғыз өңіріне жол тартты. Мұнда бүгінгі күнге дейін 152 үй, 6 коммерциялық және 7 әлеуметтік нысан су тасқынынан зардап шекті. Жалпы су бізде екі бағытта келеді. Бірінші Ырғыз өзенінен келеді, екінші Торғай өзенінен келеді. Бешелді мекенде 32 үй бар. Ол 32 үйдің 4-еуі де су кірді, 3-еуі құлады, 1-еуі қазір судың ішінде тұр. Мамыр елді мекенінде 35 үй бар, бір клуб бар, соцобъектісі мектеп бар. Сол 35 үйдің остан бұл 15 күн бұрынғы ақпарат, 25 үйі судың ортасында тұр, оның 15-і құлады. Аудан әкімінің баяндамасынан кейін комиссия мүшелері сұрақ жауапқа көшті. Ең бастысы, келесі жылы мұндай жағдай қайталанбас үшін не істемек керек? Түсінем, жанайқай бар, малда керек, жанда керек. Бірақ бізге бірінші керегі ұрпақтың болашағы, ұрпақтың амандығы, адамзаттың амандығы. Сондықтан Сары оба деген жерге көшіреміз деп отырмыз. Халықпен ұсқот жасалды. Оның ішінде ол жерге келіскені де бар, келіспегендері де бар. Әркім әртүрлі әлі ой айтып жатыр. Сол себепті кеше облыс әкімі келіп кетіп, мен бүгін комиссиясын жіберді, кеше келдік, соған байланысты жұмыс жасап жатырмын. Өзендердің ағысы бойынша қосымша жұмыс қажет па? Мысалы, плотина керек шығар, дамбы керек шығар. Бүгінгі таңға зерттеу керек. Ал бұған дейінгі болған плотиналар біздің ақши шлюзіміз болды, жарқында шлюзі болды, оның бәрін кеше тасқын су алып кетті. Оларды қайтадан салу керек. Бұл сіздердің ескеретін нәрселеріңіз. Себебі бүгінгі таңда жалпы облыс бойынша болған жағдайдың қорытындысы шығарылу керек қой, себеп неде? Бұл мәселені тіптен республикалық тұрғыдан қарау қолға алынып жатыр ғой. Олай болатын болса, облыстың атынан да өтініш түсу керек зерттеу бойынша. Себебі өз деңгейлеріңізде шешілетін мәселе емес. Аудан бойынша су тасқынынан ең көп зардап шеккен Нұра ауылы. Мұнда жалпы саны 112 үй. Табиғи апат кезінде 103 үй су астында қалды. Оның 68-інің сау тамтығы қалмаған. Аудан әкімі өз сөзінде кем дегенде 150 үй салу керектігін баса айтты. 50-інің құрылысына қордан 1,5 миллиард теңге бөлінді. Құрылысқа әлі де 3 миллиардқа жуық қаражат қажет. Маңыздысы қанша уақытта, қанша компанияға және қанша уақыт аралығында сіздер аяқтауды жоспарлап отырсыздар. Мердігер мекемелерді тұр, бастаған жағдайда 3 айда аяқтаймыз. Өйткені перевоз үшін. Иә, жер қашықтығы, иә. Осының мысалы жаңбыр жауғанда да осында тұрғындар айтып отыр, жердің жаңа жүру қиын болады деп. Кеше де біз биік көлікпен барып келгенбіз, үй салатын орынға 2,5 сағат жүрдік. Енді ауыр техникалар енді есептей беріңіз, таңертең шықса кешке дейін жетеді деген сияқты. Бұл жерде міндетті түрде кірпіш тасылады, жаңа фундаментіне блок тасылады. Сол мәселелер болады. Сосын одан бөлек біз үй салып жатқан жердің барлығында электр желісі бар. Мұнда жоқ, қазір бетонның мешалық жұмыс істеу керек болады. Енді перфераторлар,
сол уақыт алады да енді. Айта кетейік, бүгінде Нұра, Белшер, Мамыр және Құйылыс ауылының тұрғындары аудандағы эвакуациялық пункттерде орналастырылған. Тұрғындарға әлі де болса гуманитарлық көмек түрлері жіберіліп жатыр. Кезекті көмек Қызылорда облысынан келді. Гуманитарную помощь от Кызылординской области. Қызылордадан гуманитарлық көмек әкелінді. Тұрғындармен кездескен кезде көзіне жас алып, көңілі босап қалып жатыр. Иә, әрине түсінеміз. Олар өз туған үйін тастап эвакуациялық пункттерде тұруға мәжбүр. Десе де жауапты билік өкілдері мәселені тезірек шешу үшін жұмыс істеп жатыр. Барлығы оңынан шешілсе екен дейміз. Бұған дейін облыс әкімдігі мен басқа да демеушілер арқылы ауданға 26 тоннадан астам гуманитарлық көмек жеткізілген. Бүгінгі таңда қоймада әлі де 5 тонна қосымша қажетті заттар бар. Эльмира Көшекбай, Жасан Жалбақов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.